қызылғанақ деп өтір, жай ғана дөңінен түсе салу деп ойласаңыз, қателесесіз. Оның да өзіндік ережелері бар. Мәселен, сырғанақ алаңына алшақ жүру керек, және басқаларға кедергі келтірмеу керек. Иә, кедергілер, керексіз келеңсіздіктер сырғанақ алаңында көптеп кездесіп жатады. Бірі төмен, енді бірі қайта сырғанауға ұмтылғанда абайсызда жарақат алып қалады. Мұның бәрі қауіпсіздік ережелерін ескермегендіктен ғой. Ата-анасымен келген кезде өзінің алаңы бар. Сол жерге айтамыз, осылай-осылай түсіңіздер деп. Сол жерден түсіңіздер деп инструкция. Ал кішкентай балалар келетін болса, онда оны әке-шешесіз жібермейміз жоғарыға. Мына шет жағында ойнайды. Әлбетте, әттеген ай әпсетте болуы мүмкін. Алайда алаңға шықпас бұрын арнайы жылы киіміңіз болған дұрыс. Қызыққа толы сырғанақ қызуыңызды көтеруі ғажап емес. 4 баланы әкелдік қатоққа, осы қатынойларды алып кеп ойнатамыз. Ерде қарап тұрамыз өзіміз жанында, балаларды қақ кетпесін, құлақ қамасын деп сол кеп жанында боламыз. Қадағалап балаларды қараймыз. Содан соң сырғанақ алаңына үшкір ауыр заттарды алып кіруге болмайды. Жоғары жылдамдықпен жеткізгенде жарақат алып қалуыңыз мүмкін. Қалтаңызда құнды заттарды қалдырмағаныңыз абзал. Шана соңы шығынға батырып жүрмесін. Басты қағидалардың бірі алдыңғы сырғанаушы тиісті жерге жетіп болмайынша артынан ілеспеңіз. Жеткізген жылдамдық жағдайды ушықтырып жіберері сөзсіз. Кезегіңізді күткеніңіз дұрыс. Шанаға шалқайып, сырғанақ резеңкесіне ретсіз отырып алуға болмайды. Ол өте қауіпті. Ал біз жоғарыда атап өткен ережелерді мұндағы келушілер біле ме екен, сұрап көрелік. Қауіпсіздік ережесін білесің ба? Иә. Қалай сырғанау керек? Кәдімгі арнайы баллончик болады, соған отырып абайлап сырғанау керекпіз. Иә, білеміз қауіпсіздік ережесін. Қандай? Бұл жерде осы ма, балаларымыз қасымыздан шығармаймыз постоянно. Бірге ұстап жүреміз, өзімізбен бірге алып. Ешқайда жібермейміз. Жоқ, білмеймін. Не білмейсіз? Сол. Ешкім түсіндірмеген жоқ па? Иә. Жоқ. Қалай сырғанау керек білмейсің ба? Білем. Бауында басасыз да, көтересіз да, сосын бауынға отырасыз да болды. Сырғанайсыз. Қандай ережелер бар мысалы? Дұрыс сырғанау, ұстап, жақсылап ұстау деген. Иә, жақсы ұстау, сосын былай мынау адам сияқты жүруге болмайды. Сосын очередь соблюдать етуге керек. Сосын болды. Осылайша бір шама қала тұрғындарының жауабын білдік. Әлі де жеткіліксіз секілді. Десе де демалыс думанға толы болуы өз қолымызда екенін ұмытпағанымыз дұрыс. Құрметті көрермен, ережені ескеріп, сырғанақ тексеріп барып сырғанасаңыз демалысыңыз көңілді өтпек. Ең бастысы, деніңіз сау болсын.